жаһандану үрдісі саясатта, экономикада, мәдени шекараларды жойды. Сондықтан жер шарының түпкір-түпкірінде болып жатқан қым-қиғаш оқиғалардың оты басқа елдерді шарпымай қоймайды. Әсіресе экономикалық санкциялар, алпауыттар арасындағы алауыздық, үш зұлымдық, сепаратизм, терроризм және экстремизмнің күшеуіне алып келді. Әділетті мемлекет азаматтардың мүддесін қорғау жолында. Заң үстемдігі орнықпаса және азаматтардың қауіпсіздігіне кепілдік берілмесе, әлеуметтік экономикалық дамудың бірде бір міндеті табысты жүзеге асырылмайды. Қазақстан әлем тыныштығы, адам тағдыры үшін бірінші болып ядролық қарудан өз еркімен бас тартты. Араға 20 жыл сап, сол шешім қазіргі халықаралық ахуалда практикалық маңызын еселей түсті. Қырғи қабақ соғыстың өткір жүзінде тербелген әлемде ядролық қарудың, террорлық топтардың қолына түсу қаупі өсті. Терроризм мен экстремизм мемлекет таңдамайтын, ұлттар таңдамайтын, бұл бір індет. Сол індетпен күресу үшін бір ортақ жүйе қалыптасып осында. Халықаралық аренада қабылданған мәлімдемелер, сонымен қатар біршама декларациялар қазіргі күнге дейін біздің мемлекетіміздің жақсы бір неге жетістікке жеткізіп отқандығы айқын бейнесі. Қатаң режимдегі түзету мекемесінде қазір 600-ден аса сотталған жазасын өтеуде. Дені бір емес, бірнеше рет қылмыс жасаған. Солардың бірі Еркінбек. Ол қарақшылықпен айналысты, адам өлтірді, түрмеде терроризмді насихаттады. Адасқанның азабы өте ауыр ол. Оны айтып та жеткізе алмайсың, оны жазып та жеткізе алмайсың. Сол үшін адаспаңдар. Еркінбек абақтыға алғаш рет 21 жасында түсті. Жақында 40-қа толады. Қамал бұзар қырғында күш жігері сарқылған, санасы мүгедек ол экстремизм вирусын түрмеде жұқтырыпты. Ол көп балалы отбасында дүниеге келді. Жасынан атана ақылын тыңдамай үйден безіп көше кезген. 2000-ші жылдардың басында ауылдастарымен өнеркәсіптердің біріне ұрлыққа түсіп 5 миллион теңгені олжалайды. Бұл шаруалардың еңбек ақысы еді. Араға бір күн сап, тұтқындалған күдіктілерді судья абақтыға 5 жылға аттандырды. Түрме Еркінбектің тәртібін түземеді. 3 жылдан кейін қоныс колониясына ауыстырылған ол ескі әуеніне қайта басады. Бұл жолы сыбайласымен бірге такси жүргізушісінің көлігін тартып алады. Ал жәбірленушіні сабап, аяқ қолын байлап, шаһардың шеткері аумағына апарып тастайды. Араға 3 ай сап тұтқындалғанында әлгі азаматтың тілге келмей жан тапсырған естейді. Анасына енді, балаларыма енді қанша айтқанмен, біреудің әкесі болған екен, енді қиянат жасаған екен. Кішкене балам өзі ана жерде ашуланып, маған боқтанып тұрған сотта. Сосын ойланып жүріп, сол түрмеде намаз оқыды, Алладан жалбарынып, сол Алладан кешірім сұрады. Сол бірде оқып, бірде оқымай осылай жүріп. Қолын қанға малған қылмыскер бұл жолы 18 жылға сотталды. Еркінбекте тәубесіне келіп, сәждеге жығылады. Намаз оқитындарды жағалап, солардың сойылын соғады. Алғашында бар ойы Алланың рахымы, адамның кешірімін алу еді. Бірақ қауіпті буданның торына шырмалғанын байқамай қалды. Бұл 2010-шы жылдардың соңы еді. Ол кезде түзету мекемелерінде мешіттер болады. Қарағанды облысында 15-тен аса сотталған бірігіп экстремистік уағызшыларды тыңдайды. Сол ұлы Захарды саналарға тоқып, өзге сотталғандарды да өздері қамалған қараңғы қапасқа сүрелейтін нағыз фанатқа айналады. Саид Бурацкийдің, ана Қалил дейдің ученыйлар деп алдында бірінші жүрді ғой. Бұл тауыттардың заңдары, бұл тауыт деген мынау енді адамдардың өзінің
істеп алған заңдары дейді, Алланың заңынан басқа оның бәрі тауғыт дейді. Ол дұрыс емес, олар ертең олар Алланың алдында жауап береді дейді. Одан кейін айтылған жиһаттар. Ең радикал, ең қауіпті топ – тәкфіршілер. Қатарларына қосылғандарға тек бір-екі сүрені жаттатумен ғана шектелді. Исламның қайнар көзі Құранды оқымапты да, ақида, шариғатта да тығырыққа тіреледі. Соған қарамастан өзгенің бәрін күпірлікке шығарады. Саид Бурятскийдің қарасаңыз шын мәнінде сахабалар өмірі жайында халифаттар жаңағындай замандар жайында кереметтей бір уағыздары болды. Қаншама халық, қаншама бауырларымыз, қазір сол сәләфиміз деп жүрген бауырларымыздың өз матхали болсын, кім болсын, бәрі оның уағызын тыңдаған еді. Солардың сол намаз оқып жүрген намазханда енді бәрі кішкене басқалардан енді сотталғандардан бөлінеді ғой енді волейбол. Солардың арасында жүріп кішкене там сөйлейтін кезде ана кішкене қатты сөйлейтін кезде сол алдында тұрып қаламын постоянно. Сол жерлерде қатты адасқанмын. Сескенетіндер сескенетін тұғын там жерде енді блатмен дейді ғой көбісі. Тергеу материалдарын сараласақ, экстремистердің дені бұрынғы қылмыскерлер. Базарларда сауда жасап, делдалдылықпен күнелткен, қарақшылықпен жан баққан. Осылайша кешегі қылмыскер бүгін діншіл атанған жайы бар. Оянымыз керек, көзді ашуымыз керек, білімсіздікті, надандықты жинау керек. Қазір бізге ауызбіршілік керек, ынтымақ керек. Қазақстан сияқты тәуелсіз елге, бай елге сырттан дұшпандардың көзін тігіп отырғаны бәрімізге анық. Бірігіп елдің ауызбіршілігін, елдің ынтымағын бірімізге насихаттауымыз керек. Алла тәуелсіздігіміздің тұғырын биік қылғай. Шанхай ынтымақтастық ұйымының террорға қарсы өңірлік құрылым базасында ақпараттық қауіпсіздік орталығын құру қажет. Бұндай бастаманы биыл Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев көтерді. Бұл өршіп келе жатқан қауіп-қатерге соққы болар еді дейді мамандар. Нұрсұлтан егемен елдің берік қалқаны, қауіпсіздік деңгейі де жоғары. Ел жүрегі болғандықтан стратегиялық маңызды нысан көп, саяси жиындар да осында өтеді. Бірлігі берік ел мәңгі жасайды деген қазақстандық модельдің негізінде қауіпсіз қоғам, қауіпсіз қала, қауіпсіз мемлекет құру идеясы тұр. Соңғы бірнеше жыл Еркінбек пен дәл осы Нұрсұлтан қалалық дін мәселелерін зерттеу орталығының теологтары жұмыс жасауда. Нәтижесінде ол радикалды идеясынан бас тартқандай. Менмендік, тәкаппарлық мінезден арылғаны анық. Көзтір кезінде анамның қасында болып кішкене парызын орындасам сол арман бе. Басқасын енді білмеймін. Бүкіл елдің алдында, бүкіл халықтың алдында, қазақ елінің алдында басымды иіп кешірім сұраймын. Істеген қателіктерін бәрін мойындаймын. Терроризм олы уағыз бен қылмыстық пиғылдың жиынтығы. Мамандар оланған ағзаның емі білім дейді. 19 жылын түрмеде өткізіп, терроризмді насихаттаған үшін тағы 5 жыл қосып алған Еркінбекті ем деп жазу әлі жылдар бойы жалғаса бермек.